Қайырлы күн достар, бүгін сіздерге бұл видеода тауықтың төс етін ерекше дәмді қылып, басқаша қылып пісіретін боламыз. Ортасына ірімшік салынады, өте сондай керемет жұмсақ болып шығады. Рецепт сіздерге ұнайды деген ойдамын, сол себептен соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен тауықтың төс етін жақсылап тазалап аламыз. Одан соң пышақтың ұшымен осылай ортасынан кішкене сәл ғана бөле отырып, қалташа жасаймыз. Толықтай бөліп тастамаймыз соңына дейін. Тек қана ашылып жабылатындай осындай қалташа жасаймыз. Мен екі төс етін пайдаланамын тауықтың. Екеуінде дәл солай істейміз. Содан соң пищевой пленкамен бетін жауып, арнайы құралмен үстінен ұрамыз. Бұл тауықтың төс еті нәзік, жұмсақ болып шығу үшін қолданылады. Екі тауықтың төс етінде солай істедім. Одан соң тұз бен бұрыш саламыз, және де қалалыңызша паприка қосуға болады. Паприка бұл сондай бір тәтті, нәзік, жақсы бір дәм береді. Паприканың өзі тәтті бұрыштан жасалады. Жақсылап ысқылаймыз, екі жағынан да дәл солай жасаймыз. Содан соң шамамен 10-15 минутқа пищевой пленкамен бетін жауып қойып қоямыз. Ал әзірше біз осы тағамға қосатын соусты дайындаймыз. Яғни томатты подлива дайындаймыз. Ол үшін қызып тұрған табаға кішкене май құйып, ұсақтап туралған сәбізбен біздің пиязды қуырып аламыз, жақсылап, әдемі қылып қуырып аламыз. Мен сәбізді күштен өткіздім. Одан соң ұсақтап туралған қызанақты саламыз, тағы да жақсылап қуырамыз. Кішкене ғана су құямыз. Су міндетті түрде ыстық болуы керек. Одан соң дәміне қарай тұз бен бұрыш салып, қақпағын жауып, шамамен 10 минуттай қайнатамыз. Біздің подливамыз дайын. Ал енді біздің тауықтың төс етін 15 минутқа қойып қойдық. Одан соң біз тауықтың төс етін ортасына, яғни жарты бөлігіне үкіштен өткізілген ірімшікті саламыз. Өте көп мөлшерде салмаңыздар, осылай видеода көрсетілгендей тауықтың төс еті жабылатындай болу керек. Екеуінен де дәл солай істеп шығамыз. Одан соң тәрелкеге 3 затты дайындап қоямыз. Оның біріншісінде ұн, екіншісінде жұмыртқа, үшіншісінде қытырлақ нан, яғни панировочный сухарий. Соларға қазір біз аунатып қуыратын боламыз. Ең алдымен ұнға аунатамыз, одан соң жұмыртқаға, одан соң панировочный сухарийге, яғни қытырлақ нанға. Содан соң қызып тұрған майға саламыз. Май міндетті түрде қатты қызып тұру керек. Екіншісінде дәл солай істейміз. Ең бірінші ұн, жұмыртқа, содан соң панировочный сухарий. Осылай істеп, қақпағын жауып, біз ең басты қызарғанша пісіреміз. Мұнда минутын толықтай айтпаймын, сізге нақты айтпаймын, тек қызарған кезде осылай біз аударамыз, екі жағынан осылай пісіреміз. Тауықтың төс еті қуырылып жатырғанша біздің томатты подливамыз дайын болды. Енді оны формаға саламыз. Толықтай салмаймыз, соңдай кішкене ғана 2 қасықтай қалатындай алып қалыңыздар. Енді жаңа қуырылған тауықтың төс етін саламыз. Содан соң үстіне осылай жаңа қалған 2 қасықты соусты осылай құямыз. Қазір біз оны пешке 180 градусқа жібереміз, шамамен 35-40 минуттай пісіреміз. Бұл соустың өзінің суы бар, осы соустың суын өзінің бойына сіңіріп, тауықтың төс еті сондай ерекше нәзік, жұмсақ болып шығады. Міне біз духовкада, яғни пеште 35 минуттай ұстадық. Енді үстіне үкіштен өткізілген ірімшік саламын. Содан соң тағы да 5 минутқа жіберем. Ірімшік осылай еріді. Біздің тағамымыз дайын. Астындағы соусымен бірге салсаңыздар да болады. Гарнирге картоп пюресін беруге болады. Дәмді қылып пісірілген күрішті де беруге болады. Олардың рецепттері менің каналымда бар. Мен сіздерге шынымды айтайын, кепілдік беремін. Тауықтың төс еті ерекше нәзік болып шығады. Мен өзім нәзік, жұмсақ тағамдарды өте қатты жақсы көрем. Сол себептен де сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Және де комментарийге өз пікірлеріңізбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Гүлжанат, каналға тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Қош сау болыңыз.